Кеш жарык кымбат телекөрермендер, эфирде Риясыз әңгіме. Сіздер мен әдеттегідей Бекбол Мырзахан. Ал бүгінгі біздің қонағымыз, бүгінгі біздің кейіпкеріміз Назерке Семей. Біздің ағайғанымыз балалардың қызы Кеш жарық. Рахмет, шақырғандарыңызға рахмет. Көңіл күй? Өте жақсы, керемет. Керемет, иә. Өзіңізді ең алдымен мағдарын басалмас бұрын 300-бен, 400-бен сипаттап өтіңіз. Жас ақын, жас ана, бақытты адам, өмірге ғашық адам. Керемет. Назерке, ең бірінші сіздің енді танымалдылығыңыз жайлы өтейікші, әңгімемізді. Сонымен бастайық. Мен және бағдарлама басталғанымыз бұрын сөйлесіп отырмыз. Павлодардың халқы деген дұрыс білмейді дейсіз. Енді өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Қандай хит әндердің сіз авторысыз? Негізі шыны керек, өзімнен бұрын атым танымал, фамилиям танымал, Назерке Семей дегенде әйтеуір бәрі біліп жатады, бірақ шын мәнінде ол Назерке Семейдің мен екенім, мен екенімді білетін адам көп емес. Семей болғаннан кейін көпшілік жұрт Семейден деп ойлап қалып жатады, әлі күнге дейін сіз Семейденсіз бе, Павлодарда не істеп жүрсіз деген сұрақтар қойылып жатады. Мүмкін сол да әсер ететін шығар. Өзіміздің енді мектеп қабырғасында жүрген кезде, мүшайраға қатысқан кезде танысқан аға әпкелерім біледі, таниды, қолдау көрсетіп жүреді. Алайда Павлодардың халқы бір керемет таниды деп айта алмаймын. Әндерімді тыңдайды, хат жазып жатады, бірақ жерлес екенімізді кейін біліп таңғалып жататын жайлар болады. Танымал-танымал республикаға танымал эстрада жұлдыздарының әндерін сіз жазыңыз, иә? Мәтінін. Мәтінін жазыңыз, иә? Түсінікті. Айтып өтіңізші, мысалы, кейбір білет шығар. Айқын Төлепберген орындауында бірнеше әніміз бар. Күндер өтуде, ойламауға бола ма, Қайрат Нұртаспен бірге жазған Жүрегім ақ деген әніміз бар. Қайрат Нұртаспен екеуінің орындауындағы Әз Наурыз деген әннің мәтінін жазған болатынмын. Ол Той любой ценой деген фильмнің саундтрегі болды. Одан бөлек енді көпшілікке мәлім Салтанат Бақаеваның орындауындағы Әгугай құрбым мәтіні. Одан бөлек Мадина Садуақасованың орындауында, Гүлнұр Оразымбетованың орындауында, Ринго тобының орындауында әндер бар. Қуандық Рахымның орындауында Шынайы болшы, Ұмыту қиын деген секілді әндеріміз бар. Енді қазір еске түсіп тұрғандары осы. Әйтпесе көп. Иә, шүкір. Назерке, гонорар. Ой, гонорар деген мен деп. Жалпы шыны керек, бастапқы уақытта мен атым үшін жұмыс істедім. Тегін? Тегін. Бастапқы уақытта, иә, мен өзіме тәжірибе жинадым деген секілді. Бірақ тәжірибе жинап болғаннан кейін, енді үлкен сахнада жүрген әншілерге жаза бастағаннан кейін, бәрібір адам өзінің күш қуатын, өзінің шығармашылығын, өзінің уақытын бағалай бастайды екен. Сол кезде не гонорар осындай деп бекіткен бар, бірақ көп емес. Нақты сумасын айта алмаймын. Көп емес, көп ойлайды. Ой, бір әнге бір $1000 алатын шығарсыздар, $2000 алатын шығарсыздар деп. Негізі шыны керек, ол тек маған ғана емес. Жалпы кез келген мәтін жазып жүрген ақынға ондай гонорар төленбейді. Енді бірақ шүкір, Аллаға шүкір дейміз. Керемет. Енді қайсақ болады, енді әннің мәтінін жібересің. Жібергеннен кейін сәл өзгертсек деген сияқты сондай бір талаптар қойыла ма? Әлде мына жерін бүйтіп айтайықшы, бүйтіп өзгертейікші деп? Негізі ән мәтінін жазу өте қиын. Мысалы, кейде болып жатады, ән шығып қойғаннан кейін көпшілік ол мына мәтінін кім жазған деп сынайды. Енді құдайға шүкір өз басымда ондай дүние болған жоқ. Дегенмен ол оңай процесс емес. Мысалы, алдыңа әуен келеді. Әуен келгеннен кейін тақырыпсыз келуі мүмкін, тақырыппен келуі мүмкін, отырып жазасың. Бірінші шыққан дүние бәрібір ол өзіңнің жан дүниеңнен шыққан дүние болады. Ол көбінесе енді өлең жазып жүргеннен кейін поэзияға жақын болуы мүмкін, ол жерде шы, сы деген дыбыстар болуы мүмкін. Иә, ол ән орындаған кезде ол қиын. Әншілерге қиындау болып жатады, сондықтан ондай сөздер ауысады.
дауыс дыбыстан аяқталмаса екен, а мен аяқталса екен, е мен аяқталса екен, мына жерде мынандай сөз болмаса екен деген секілді бәрібір өздерінің ұсыныстарын айтып жатады. Кей жағдайда әншілеріміз өздері қолдарына қалам алып, қауырсын алып жазған мәтіндерімізді өзгертіп, сол күйі ән қып шығарып жіберіп жатады. Бірақ енді оны кейін білеміз. Кейін білгеннен кейін сосын енді кішкене өкініп қоямыз, бірақ дегенмен өз туындың болып қала береді. Топ оңай емес. Назерке түнде отырып, жүрегім ақ, ақ деп солай айтып кетесіз ба? Өлең кішкене өзіңіз енді ән жібереді ғой сізге енді. Ән жібергеннен кейін сөзін жазып отырып, жүрегім ақ, ақ, сосын кейін отырасыз да, есігін қақ, қақ, сосын кейін ән айтып деген сияқты сондай болады ма жағдай? Негізі дәл осы жүрегім ақ деген жерді мен жазған жоқпын. Қайрат Нұртас жазған. Да, өз жазды, иә? Иә, ол кісі қайырмасын жазыпты. Мен екі куплетін жазып бердім, шумақтарын. Негізі әуен келгеннен кейін мен ол әуенді тыңдаймын. Бірінші тыңдаған кезде бір-екі сөз, бір-екі тіркес ойға келеді. Осыны ойлаймын. Демек, ол осы әннің фишкасы. Келеді, ойланып жүремін, әнді қортам, сіңірем, өзім жобалап мектепке бара жатқан кезде, балабақшаға бара жатқан кезде жолда келе жатып бір әндетіп сөйтіп жүремін. Бұдан кейін не болды, дайын пісті, ойымда пісті дегеннен кейін отырып жатып шығам. Оған бір көп уақыт кетпейді, бір жарты сағат, мүмкін бір сағат, өйткені ой да қорытылды бұған дейін. Дегенмен енді естіп жатам, 15 минутта мәтін жазатын әртестерім бар екен, міне әуен келді, міне 15 минутта мәтін жазып берді деген. Шыны керек, мен ондайға таңғалам. Ол не жаттанды сөздер болады, бәрібір ол жүректен шығу үшін әуенді сіңіру керек, қорыту керек, содан кейін жазылатын дүние жазылады. Ол кәсібилік емес пе сонда? Кәсібилік дегенде ол автоматты түрде жазылады. Мысалы, 15 минутта не жазылуы мүмкін? Ол әнді танып та үлгермейді 15 минутта, шыны керек, иә? Ол әйтеуір келді, буын санын санап алатын шығар, бәлкім одан кейін ұйқаса болды дегендей. Енді кәсібилікте болуы мүмкін, бірақ ол жерде жан болмайтын секілді. Ал мен үшін бірінші орында ол жерде жүрек болу керек, ол жерде жан болу керек, ол жерде бір келер ұрпақ ұялмайтындай. Мысалы, сенің бала шағаң, сенің немерелерің ертең тыңдаған кезде ойбай, ну, масқара ғой деп ойламайтындай дүние жазуым керек. Өзіме сондай талап қоямын. Керемет. Енді басында өзіңіз айтып өттіңіз, бағдарламаның басында енді менің фамилияма байланысты, яғни тегіңізге байланысты барлығы сізді енді шығыс өңірінің тумасы деп ойлайды деп, иә? Сіз павлодардан боласыз. Қайда оқыдыңыз, балалық шағыңыз қалай өтті? Жас кезіңізден өлең жаза бастадыңыз ба? Мен дарынды балаларға арналған Абай атындағы гимназияның түлегімін. Қазір сол мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімімін. Негізі өлең жазуым сол мектеп қабырғасында басталды. Ең алдымен бастауышта тақпақтар болды. Әлі есімде, үй жұмысына береді, орындап барасың, тақпақ болып шығады. Кейін өлеңге ұқсас бірдеңелер жаза бастадым. Ақындарым шайрасына қатысып, мұғалімдерімді жан жақтан дайындап, соның бәрі әсер етті деп ойлаймын. Енді сол үшін өзімнің ұстаздарыма алғысымды білдіремін. Қазір өзімнің әріптестерім үнемі айтып жүремін. Ал ән мәтінін жазу, ол кейін енді студент кезінде, студенттік шағым Павлодар педагогикалық институтында өтті. Сол жерде алғаш «Сезім көктемі» әнінің мәтінін жазған. Лекцияда отырып. Лекцияда отырып жазды, иә? Шабыт келе қалды сразу. Иә. Қайырмасы сол жерде жазылды. Қалған бөліктері кейін жазылды. Мен үшін ең бірінші қайырма жазылу керек, ал куплеттерін жазу қатты қиын емес. Енді шабыт қалай келеді сізге? Шабыт неден келеді? Неден шабыт аласыз? Неден шабыт аласыз? Лекцияда отырып, неден шабыт алуға болады дей ма? Лекцияда отырып, мен ұстазыңыз сізге сала айтып жатыр. Шабыт алғанда ол ойға құйыла кетеді. Бір мысалы кейде ыдыс жуып тұрып, өлеңнің бір тармағы келуі мүмкін. Соны ұмытпай тұрған кезде барып жаза қою керек. Жазбасаң бітті. Жоқ, қалай елестеттім. Ыдыс жуып тұрып, о,
о, қалам, қолыңыз көбікте. Солай ма? Мысалы, нандай болды, турасы адыс жұлып тұрған кезінде, бақытым деп танып едім мен сені, бақыт емес сенің атың сағыныш. Деген екі тармақ келді. Ойланып отырған кезде, бірінен кейін бірі, қандай әдемі деп, бірнеше рет қайталадым, қайталап ұмытқамайын деп. Содан кейін барып жаза қойдым. Сыну қалды, бір арада бір екі ай өткеннен кейін өлең боп шықты. Қосылып, шумақтар қосылды, ой қосылды дегенде. Енді сол өлеңдің деген кезде, ұлыс шұп тұрған кезінде есіңіз келсе ма? Иә. Сол кездегі тәрелкенің майы кәдімдей. Сол кездегі сәт, сол кездегі атмосфера деген сияқты керемет. Енді өзіңізге қалай күш шығар, иә? Енді бір танымал хиттерді жұрттан бұрын тыңдап аласыз, жүре бересіз. Енді ол кезде хит бола ма, жоқ па, ол белгісіз болып тұрады. Дегенмен енді көпшілікке ұнап жатады, қуанамыз. Енді сіз енді білесіз шығарсыз, енді кішкене сезетін шығарсыз, iOS точно хит болады. iOS осыған сенем деген сияқты. Білмеймін, мен хит болады деген әндер хит болмай қалды. Олардың ана несі кішкене таралуы не болып қалды да, дұрыс болмай қалды. Әйтпесе негізі әлі де жазылған әндердің ішінде жұлдызы жану керек әндер бар. Сондықтан енді әрі қарай енді әншінің құзыретінде ғой ол. Клип түсіре ме, радиоға бере ме, телевидениеге шығара ма деген сияқты, иә. Оның бәрі соған байланысты. Кейде болады, әнді жазып тастайды, сол қазанды жауып тастайды, жабулығадан сол күйі қалады. Қалады. Иә, сосын оны енді өзіміз ғана тыңдап жүреміз. Ей, мен соған мәтін жазамын деп. Керемет, иә. Енді әзірге тек қана ән жаза ма? Мәтін жаза ма? Әлде басқа да бір өнерлеріңіз, қырларыңыз бар шығар? Мүмкін ән айтасыз. Және кішкене қандай өлең деп сұрап отырған кезде бір әндетіп жіберген бір сәтіңіз болды? Негізі ән әу демейтін қазақ жоқ дейді. Кішкентайымнан өнерге жақынмын, ата-анам Баянауылдың тумасы. Сондықтан Баянауылдың енді қай адамын барып не істесе әнге қол қаласаң ән айтпайтыны жоқ шығар. Сондықтан алдап ән айтатыным бар. Қазір енді ән мәтінін жазуыма да негізі ол қатты көмек әсер етеді. Себебі ол әнді өзің айтпай, сен оны біреуге жеткізе алмайсың. Мысалы, кейде болады әншілер, мәтін түсініксіз мына жерге келмей жатыр. Ол қалай келмей жатыр, міне мен айтып тұрмын ғой, келіп тұр ғой деп сөйтіп аудиозаписпен жолдайтын сәттеріміз болады. Ал біз қолқа салып отырмыз, сіз өзіңіз айтыңыз енді шын. Сіз өзіңіз жауап айтыңыз. Өлең оқуға келдім деген сияқты. Енді біз енді сіз өзіңіз айтыңыз, қай жер болма, кім болмасын қолқа салса біз енді жоқ демейміз деп, сіз енді жоқ демейсіз. Өзімнің шығармашылығынан кез келген қай жүрекке бір үнемі айтып жүретін ба енді қалай? Осындай да ойға келмейді ғой ештеңе. Қандай әндер бар еді? Ал енді өзіңіз енді білмеймін. Жүрегіңізге жақын әндер болады деген сияқты. Мысалы мен қазір ойыма. Мен ойланып тұрмын, мына жерде алып тастайсыздар ғой. Жоқ, алмаймыз. Немесін аламыз оны? Қане? Қиындау ән келіп тұр ойыма енді, бірақ енді Алла салып тұрған шығар, айтайық, тәуекел. Кездессем ұрлана қараймын, асаудай тулайды жас жүрек. Мен сені бағыма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Мен сені бағыма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Ой, керемет. Қиын ештеңе жоқ деп айтпай ақ қояйын. Өте қиынын мәтіні? Менікі емес. А, сіздікі емес. Ұятай. Ұятай, жарайды. Авторларын білмеймін. Жарайды, жеңпейді. Ондай не болып тұрады. Тағы қандай қырыңыз бар? Хоббиіңіз? Мүмкін бір тігін саласына бейіңіз бар шығар? Мен жандай да. Сегіз қырлы, бір сырлы деп жатады, бірақ ондай болған қиын, өйткені өзімді табу қиын, шыны керек менің жасым 30-ға тақап қалды. Дегенмен мен әлі де өзімді іздеу үстіндемін,
әртүрлі курстар оқып, тіпті жуырда вокалға жазылдым. Өмірімде алғаш рет, иә, мектепте енді айтқан бір бөлек, бірақ кәсіби тұрғыда вокалмен айналысуға шешім қабылдап, сөйтіп өзімді кішкене дамытайын, өзімді таныйын мүмкін. Әнші болып кетемін. Мүмкін әнші болып кетемін деп. Өзім мәтін жазам, әнім жетсең болды. Иә, сосын одан бөлек осы уақытымда жоқ, спортқа жоқпын. Мүлдем. Теннис, гольф. Гольф жарайды, теннис. Жоқ, спортқа мүлдем жоқпын, қызығушылығым болмаған. Мүлдем. Сіңке, мектеп кезіңізде? Мектеп кезінде енді амал жоқтан ойнайсың. Амал жоқтан спорттың мұғалімдері, міне құлақтарыңызға алтын сырға. Амал жоқтан қатысқан. Бірақ мұндай бір махаббат болған жоқ та менде, өйткені шын көңілімен қалап тұрған нәрсені бәрімен ары қарай жалғастыратын едім. Мен ары қарай жалғастырмадым ба, демек ол менікі емес, немесе менікі емес деп ойлаймын. Мүмкін кім біледі енді болашақта ол да бола жататын шығар, бірақ енді спортпен айналысуға кеш шығар кәсіби түрде. Енді өлең жазып жүрдіңіз, журналистика саласына бет бұру ойда болды ма? Негізі әу баста мектеп қабырғасында жүрген кезінің өзінде мен журналист боламын деп мақсат қойған болатынмын. Дегенмен енді ол кезде бап шаба ма, бақ шаба ма деп ОБТ тапсырамыз. Мен алтын белгіге үміткер болдым. Өкінішке қарай алтын белгімді ақтау мүмкін болмады, бұйырмапты. Дегенмен мамандық қазақ тілі мен әдебиеті мамандығына түстім, бірақ өкінбеймін, мен өте қуанамын, өйткені өзіміз енді қазақ тілін білеміз, біз кереметпіз, біз қазақ, біз қазақша сөйлеп тұрмыз деп ойлаймыз ғой. Ал ондай жерге барған кезде ойбай, білетінім 1-9, білмейтінім 99 деп отырасың. Сондықтан осы салада жүргеніме өзім қуанамын. Қазір енді өзім оқушыларыма қазақ тіліміздің қандай бай екенін, қазақ тіліміздің қандай көркем екенін жеткізуге тырысамын. Әр сабағымда бір өлең оқып беріп отырамын балаларға. Сондықтан енді ол да Алланың қалауымен болған дүние. Сондықтан қуаныштымын. Ал тілшілікке келетін болсақ, енді қазірдің өзінде ұсыныс түсіп жатады. Дегенмен енді білмеймін, қорқақтық бар ма? Жастық максимализмнің таусылып бара жатқан уақыты ма білмеймін, әйтеуір көре жатармыз енді. Кейін менің бір әріптесім болып кетеді, қайдан білемін. Иә, керемет, енді Құдай соған нәсіп етсін. Оқушыларыма өлең оқиын дейсіз, бүгін кітап әкепсіз. Оқиын ба? Оқиыңыз енді. Кітап дегенде осы Найзат Ас журналы, алғысымды білдіремін осы Найзат Ас журналының редакциясына, үнемі қолдап жүреді. Мен өзім жалпы өлең жариялауға бір құлшынбаймын. Сосын Назерке, өлеңдеріңді неге жарияламайсың, жібер деп бір 10-15 рет сұраған кезде, ой қойш, жіберейін деп бір топтамасын жіберетін жайым бар. Ол кісілер өзі ренжиді, сен асықпайсың, неге қызықпайсың ондайға деп. Енді жазда шыққан топтамам, бір өлеңді оқып берейін. Көктем едім, көктем едім, жаз болдым, өкпеледім, мәз болдым, тармағымен келемін өмір атты әз жолдың, тыңдап досты қастыда, шын деп жалған растыда, көрмей қалған кездер көп жолда жатқан тастыда, құлап көрдім жығылып, мың қайғырып, бір күліп, қиналдым-ау тұра алмай өкпе деген жүктіліп, жалықтырып жол үшін кім берер деп қол үшін, табылмай қап тірі жан жыладым-ау сол үшін, сүйіп көрдім жек көріп, сатқындарға кектеніп, сөйтіп жүріп сенімім қалыпты ғой тек көліп, әркімнің бөлек жолы бар, дос болсын мейлі жөні ғар, жүрегің өзі таңдайтын бұл жолдың оңа солы бар, бұл жолды жалғыз бастайсың, бұл жолды жалғыз тастайсың, өзгеден күтіп қайырым, ендеше неге маздайсың, жек көрсең жүгі өзіңе, кектенсең жүгі өзіңе, өзің боп кетер сапарда, өсібін жүгін өзіңе. Бәрекелді. Бұл өлең тарихына түсіңіз енді? Бұл өлең тарихыма? Жалпы
кез-келген ақынның кез-келген өлеңі бірінші кезекте өзіне байланысты болады. Тіпті халыққа арнап, мынаны істе, мынаны істе, мынандай болуға болмайды деген сияқты бір дидактикалық үлгідегі өлеңдердің өзі бірінші кезекте ол қолына қалам алған ақынның өзіне арналады. Сондықтан өзіме жасаған ескертуім ғой, бірақ дегенмен басқа оқырмандарға да соншалықты әсер етеді. Өздері алғыстарын білдіріп жатады. Өлеңіңізден қанаттандым, мотивация алдым, тағысын тағы деп. Енді тарихына кететін болсақ, енді өмір болғаннан кейін, адам болғаннан кейін алдыңа түрлі тағдырлар жолығады, түрлі адамдар жолығады. Оның бәрімен күресіп, кектеніп, бәрібір ештеңе ұтпайсың. Сондықтан өзіңді дамыт, өзіңді өсір. Бәрібір бұл өмірден өмірге жалғыз болып келдік, жалғыз кетеміз. Өзімізбен іліп алатын жүгіміз ол тек біздің біліміміз, иманымыз, мінезіміз деп бір ескерту жасап қойған түрім. Тура өмірден түңілдіріп жібердіңіз ғой. Түңілгенде ол өмір. Сіз бір жеңіп алған кезде, сіз бірдеңені бастаған кезде бәрін демей қалатын шығар. Айтып отырмын, иә, Әлмәсірге дұрыс айтады, ішкенді қояйын деп. Білмеймін, әйтеуір айтады, сөздерің жақсы өтеді деп. Білмеймін, дегенмен біреуге ақыл айтқан кезде бәріміз кереметпіз ғой. Шын мәнінде сол ақыл айтуды, өзіме өзім ақыл айтуды негізі бастап кеткеніме бірталай болды. Ал оған көмектесетін құралым, өлеңім. Дегенмен енді өмірдің ақ қарасы бар дегендей, үнемі шаттанып күліп те жүре алмайсың, үнемі мұңайып та жүруге болмайды. Қой, мұңға батпаратынсыз. Өзгертек кішкене мысалымыз, иә. Назеркенің балалық шағын оралайық. Мектеп кезінде Назерке сәл бұзық болды ма? Қандай? Тәртіпті болды. Мектеп кезінде мен идеальный оқушы болдым. Идеальный. Сабақтан қалмайды. Сабақтан қалмайтын, сабаққа кешікпейтін, шалбар кимейтін, шашын өріп жүретін. Апай бұған рахманов жоқ дейтін. Ондай мен сөйлемейтінмін. Мүлдем тұйық болдым. Кейін бір жас өспірім кезіне келгенде 8-ші, 9-ші сыныптан бастап кішкене бір ойымды ашық айтып, бір ұсыныстар айтып деген сияқты сондай бір өзгеріс бола бастады. Бірақ оған дейін мүлдем үндемей жүре беретінмін сабағымды оқып. Бір төрт алғанда жылай беретін ба? Мұғалім, қайтадан істейінші деп. Иә. Керемет, иә. Назерке, енді мектеп кезінде бір еске алатын бір сәттер бола ма? Бір үнемі бір. Неге қатысты? Енді жауап енді кез келген. Бір енді қызық оқиға, бір бұзықтық жасап қойдыңыз. Болмаса бір қандай бір жайттар болады ғой. Мәселен, мен өзімді айтатын болсам, мен сабақтан қашқан кезім мысалға, мен сөмкем мен курткамды терезеден лақтырып шығып келген кезде алдымнан директор шығып келген деген сияқты мысалға, ондай бір жайттар болады. Оқушы кезімде ондай болмады ау. Түзу бар, түзу келесіз бе? Сондай болдым. Мен бүкіл сынып сабақтан қашқан кезде жалғыз қалып қоятын оқушымын. Болды ма сондай жағдай? Барлығы бізде не болатын, экономика сабағы. Соңғы сабаққа қояды. Экономика мұғалімі, тыңдап отырыңыз. Негізі ол маған өзіме сабақ болды. Ол кездегі не бүкіл сынып қашып кетті сабақтан. Бірақ мен ұялдым да, ол кісі үлкен кісі. Сосын барып, мұғалім кешіріңізші, ренжімеңізші, осындай-осындай. Балалар бәрі үйірмеге кетті, анда кетті, мұнда кетті. Ренжімеңізші деп, сосын ол кісі көңілге түсіп, енді сабақты, енді оқитын сабақ, оқымайтын сабақ, керек сабақ, керек емес сабақ деп бөлуге болмайды, бәрі керек. Мен енді нанымды осы алып отырмын, енді нанымды алып отырмын ғой, сендерге сабақ беріп, мен нанымның адал болғанын қалайын деп айтты. Сол сөз мен есімде қалып қойды. Енді қазір өзім де мұғаліммін ғой. Сол кезде шынымен ойлап отырамын, мен адал алып отырмын ба, мен
дұрыс сабақ беріп отырмын ба, балалар бірдің әліп алып кетті ме, деп. Сондықтан сондай бір қызық жағдай болған, бірақ енді сыныптастарым ренжіді одан кейін. Соның сұрайында отырған сыныптастарыңыз не деп айтты? Ренжіді, ой, Назерке, сен вечно сөйтесің. Сол бүгін сабақтан қаша алмаймыз, неге? Өйткені Назерке сабақ берген. Керемет. Бұл негізінде өте дұрыс қасиет, өте жақсы қасиет. Енді балаларыңызды сөйтіп сабақтан қашпауын қадағалаңыз енді. Енді, бірақ енді мен қазір мұғалім болғанда қатты қатал мұғалім деп айта алмаймын. Жүрміз. Дәрт керек. Түсінігі мол мұғалімбіз. Иә. Енді бүгін образыңыз жай сөйлесейікші. Ерекше болып отырсыз. Рахмет. Енді өзің сөзсіз де енді. Мен не деймін? Мен тамсан қана отырмын. Жалпы өткен жылы осы тақия тренд бола бастаған кезде, ең алдымен осы Алматыда шықты. Сол кезде біздің мектепте әріптесім бар, Назгүл деген, сол кісіге тренд болып жатыр, бізде тақия тігейік. Мен енді қазақтың ұлттық киімі ол тек наурызда ғана киілуі міндет емес, күнделікті өмірде әдемі бір модный киімдермен де сәйкестендіріп киюге болатын көрсетейік, тігейікші деп, сосын ол кісі үйренді, маған үйретті, сосын бірге отырып енді ол кісі тақиясын тігіп береді, мен әшекейін таңдап, дизайнын таңдап сөйтіп тігіп жүрдік. Сөйтіп мен тақиям да сол кісінің қолынан шыққан. Әшекей бірдемені білдіре ме? Ау. Әшекейлер бірдемені білдіре ме? Бір бағанасы бар шығар? Әшекейлер жоқ. Бір шексіздік деген сияқты, ондай жоқ. Жоқ. Табылғаны. Табылған әшекей. Менде өте керемет, өте үнемі осылай жүреміз. Иә, үнемі осылай жүремін, мектепте де. Өзімнің сыныбымдағы қыздар да, ұлдар да осы тақиямен жүреді. Енді оның бәрі тәрбие ғой, ұлттық тәрбиенің үлгісі. Біз бағдарламамызға анонс жасайтын кезде Назеркені тақиялы Назерке деп жазып қоямыз. Осыны ұмытпайық, иә. Керемет. Назерке, отбасыңды жерлетіп өтсең, өзіңнің енді жеке жанұяң бар, сондай өзіңнің аға бауырларың бар шығар. Енді мен үйімнің тұңғышымын. Өзімнен кейін бауырым, мектепті бірге бітірген біз бауырым бар, екі сіңлім бар. Қазіргі таңда екі қыздың анасымын, кішкентай өпелерім бар. Болды. Басқа ештеңе білмей ақ қойыңыздар. Неге? Ау? Неге? Білуге болмайды. Жеке өмір, ол жеке өмір болып қалу керек. Бағдарламаңызға кіресіз бе? Бөлісіп деген сияқты. Мен негізі ондайды ұнатпаймын. Жеке өмірімді бүйтіп афишировать етіп, бірдеңені айтып, тіпті парақшамда да ондай бір тек шығармашылық. Мына жерге де отбасыңыздың суреттері жоқ па? Ақын ретінде шақырып отырғаннан кейін мен соның көлеміндегі дүние айтуым керек. Керемет. Назерке, енді шығармашылық тоқырау туралы айтып өтсеңіз. Шығармашылық тоқырау кез келген шығармашылықтың адамында болады. Ол бір ары қарай дамуға септігін тигізетін бір процесс. Ол кезде адам өзіне не керегін, шынымен дұрыс жолда жүр ме, жоқ па, сондай сұрақтарға жауап береді. Менде де ондай шығармашылық тоқырау болды. Қай кез? Енді шығып жатқан сияқтымын. 3 жылдай уақыт болды. Мен отбасылы болып, ана болған уақытта, иә, мен екі құшақанның арасы 1 жыл. Погодки. Сондықтан ол ана болу ол оңай нәрсе емес, оның бәрін түсінгенше, мен шынымен ана болдым ба, мен қандай ана боламын деген секілді сұрақтарға жауап бергенше шығармашылық бір бұрышта қалып қойды. Бірақ бәрібір ол ішінде тұрған дүние болғаннан кейін, жүрегінде тұрған дүние болғаннан кейін бәрібір шықпай қоймайды. Сен оны іздейсің, сағынасың, күтесің, балалар ұйықтап жатқан кезде бірдеңе оқи қоясың, тағы бір бос уақытың бола қалған кезде бірдеңе түртіп бірдеңе жаза қоясың, бәрі онсыз болмайды екен. Сондықтан енді шүкір, ақырындап шығып келе жатқан сияқтымын. Соған қуанамын. Керемет. Бір декреттік кезде бір өлең жазған сәттеріңіз болды ма, ән жазған? Әлде мүлдем алған жоқсыз ба? Енді ол кезде де бір не болады да, бір оның бәрі Алладан келетін дүние ғой. Не келсе де мен Алладан деп сөйтіп отыратын адаммын.
егер мен жаза алмайтын, шынымен жаза алмайтын жағдайда болсам, маған ондай кезде тапсырыс келмейді. Мен бас тартпаймын. Мен бас тартпаймын, бірақ өзі келмейді. Ал шын мәнінде шабыттанып керемет болып отырған кезде, бір күнде, мысалы, бір күнде 3-4 ән келуі мүмкін. Бақшыркіне, бір күнде 3-4 ән. Иә, мысалы, келмейді-келмейді, бір шабыттанған кезде бір 3-4 ән тапсырыс бірден кейін, бір-бірінен кейін бірі келеді. Соның бәрін бұтырлатып. Жоқ, бұтырлатып емес. Енді сол күнге көңіл күйіме байланысты бір байланысты жақын ән болса, мен соған кірісіп кетемін. Қалғандары өз ретімен бола береді. Енді бұл жақта бізді сұрап жатыр, уақыт бітті деп жатыр. Енді бағдарламамызға келіп, осылай бір сырлы сұхбат ұсынғаныңызға сізге алғысымызды білдіреміз. Барша ұжым, біздің Елбисерек компаниясының ұжымына сізге шығармашылық табыс тілейміз. Тоқыраулар болмасын. Енді алдағы уақытта бір енді құпия болмаса бір хит деген мүмкін жазып жатқан шығарсыз. Мүмкін бір қазір бір танымал әншінің тапсырысын орындап жатырсыз. Енді жуырда ғана күні кеше Мөлдір Әуелбековаға бір мәтін жаздым. Мөлдір Әуелбекованың жаңа өлеңін күтеміз. Енді хит болып қалатын шығар деген үміт бар. Қазір жазып отырсыз. Ол жазылды. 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 Жіберілді. Қабылданды, құпталды. Гонорары төленді. Қанша теңге? Жарайды, жақсы. Енді сол хит әнді әлбетте бізде күтеміз. Енді сізге тағы да шығармашылық табыс тілейміз. Керемет-керемет хит әндерді осылай жазып. Енді біздің Павлодар облысында енді танымал болу тілектеміз. Біз шығармашылық кеш өткізу ойда бар ма? Шығармашылық кешті енді ойда дегенде әзірге арманда. Арманда бар енді. Бұйырған күні ол да болады. Керемет. Біз сол арманның орындалуына тілектеспіз. Көп рахмет. Шақырғандарыңызға рахмет. Алғысымды білдіремін. Оғаш жоқ. Қымбат телекөрермендер, бізге берілген уақыт осылайша өз мәресіне жетті. Біздің бүгінгі қонағымызды тағы да қайта таныстырып өтсек, бұл біздің ақиқатын қызымыз Назерке Семей. Енді біз келесі аптада сіздерге өзге кейіпкерлеріңізбен осылай сарлы сұхбат ұстанатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар.